Юкубасыз олдық округының құрамына Төрти, Тай, Көксиер, Ақши, Қаражар, Мұңтомар ауылдары енеді. Бұған дейін оның қатарында талдығымыз ауылы да бар еді, бірақ адам санынан 50-ден азайғасын ауыл мәртебесінен айырылған. Жалпы округте бүгінде 1120 адам тұрып жатыр. Өткен жылдымен салыстырғанда 20 адамға өстік, яғни ауылға 6 сырттан Қытай елінен оралман ағайын қандастарымыз келді. Қазір өз шаруашылықтарын ашып, істерін дөңгелетіп жатыр. Сыбаға қатысушы Мури шаруа қожалығы 10 миллион несие алып, қой алғатын жоспары бар. Екі бірдей мал қорасын салып қойды. Округте 60-тан астам шаруа қожалығы жұмыс істеуде, көпшілігі мемлекеттік бағдарламаларға қатысып, субсидияларын алуда. Биылдың өзінде осы 21 жылы ауылда 2 МТЗ трактисін алды. Мысалға Айтмағамбет Бекболат Жәнібек шаруа қожалығы 7 миллион 100-ге, Гриценко Алексей ода 7 миллион 100-ге жаңағы МТЗ 80 тракторына келді. Одан кейін Гриценко Кармараз датчигіне келді, измельчительмен, ол да бір 7 миллион 100-ге тұрады. Осы, оның жаңағы 25% үкіметтен қайтып келеді. Төрті мен Тай ауылдары ірі болса, қалғандары шағын ауылдар деуге болады. Әкімшілік оларға да көңіл бөлуде. Ең бірінші кезекте 2 жыл болды, міне тазалық жұмыстарымен айналысып жатырмыз. Қазір осы шағын ауылдар, Ақши, Мұңтамар, Қаражар, Талдығамыз, міне Көксиерде отырмыз. Құдайға шүкір тазаланды. Былтырғы жылы Тай төрт үйге орталықтандырылған су жүйесі тартылды. Соған байланысты босаған КБМ-дарды осы ауылдарға орналастырдық. Қазіргі күні ауыл 100% таза сумен қамтамасыз етіліп отыр. Ол екі жұмыс орны ашылды. Одан басқа биылғы жылы осы шағын ауылдардың ішінде Мұңтамар және де осы тұрған Көксиерге бюджеттен 2 миллион теңге ақша бөлініп, балалар ойын алаңшасын саламыз. Міне кеше ғана жаңа халықтан алғыс алып жатырмыз. Ақши, Мұңтамар жаңағы қақ Көксиер үшеуіне тағы да жарықтандырыш шамдарын түгел светодиодтық шамдарға алмастырдық. Тай ауылына сонымен қатар футбол алаңшасы салынбақ. Ауылдардың көркеюіне мектеп түлектері де өз үлестерін қосуда. Солардың көмегімен ауылдарға кіреберістерге ауылдың аты жазылған стелалар жаңартылып, мешіттер мен стадиондар жөнделуде.